Ассалаумағалейкум. Бүгін бізде Honda Odyssey 2012 жылдық көлік. Өздеріңіз білетіндей, бұл рестайлинг шанақта шығарылған. 2008-ден қандай айырмашылығы бар десеңіз, ешқандай айырмашылығы жоқ. Бұл 3.5 J35A деген мотор болады 2008-ден, а бұл J35Z деген мотор болып келеді. Көлікте ешқандай барлығы VTEC, датчик отключения цилиндр, барлығы бар датчиктер. Бұл көлікте тарихын айтып берейін, неден басталған. Көлік бізде келген болатын осы ақпан айларында, февраль. Көлікте өзеннен келіп тұр. Бұл бізде оның алдында бұл кісіні алдап жүрген. Бұл кісіні алдап жүргенде қалай? Катализатор бітеліп деп диагностикаға барады, чек жанады. Осын диагностикаға барған кезде катализаторың бітеліп жатыр, соны катализаторыңды алып таста деп айтады. Енді планшетпен қарағасын, катализатор 0420 деген ошибка шығады. Кісіге барса, катализатор шешетін, ол сол кісі уже ломмен дайын тұр дейді. Шешіп қопарып тастауға дейді. Енді білмегесін катализаторын қопарып алып тастайды. Негізіне дұрыс сау катализаторлары 2012 ғой, енді 10 жыл болған көліктер. Бұларда Хондаларда көбінесе газ көрмеген машиналар, осы жылдары келген машиналар. Сол үш катализаторын алып тастайды. Бұрын енді чек жанбағасын, енді чек жанып тастайды. Осы чек жанғаннан кейін сол кісіге айтады, бұрын чек жанып тастайды. Содан кейін бізге келеді. Бізге келген кезде 0420 деген ошибка шығады. Сосын датчик отключения цилиндров. Енді катализатор көрмегесін, мотор ойлайды катализатор жоқ дейді, бір цилиндрді сөндіріп жібереді. Чек деген автоматты түрде мигать етіп бастайды, көлік жүрмей бастайды. Бір жерге барып сөндіріп қыздырасын, жақсы болады. Сөйтіп келген болатын. Ол бір проблемасы, бізде мына датчик отключения цилиндров деген бар, соны ауыстырған болатын. Сосын мына VTEC-те осы көліктерде пропуск воспламенения болады, көбінесе цилиндр дұрыс жасамайды деп. Соның кесірінен клапан күйіп бастайды. VTEC-те екі прокладка бөлінеді. Біреуі жұқа, біреуі қалың прокладка. Бұл кісіде жұқа тұрған екен. Қалың салғаннан кейін барлығы кетті. Енді арада уақыт өткеннен кейін бізге келіп прошивка жасайды. Қазір біз прошивка жасаған болатынбыз. Көлікті қазір қыздырып көрем. Қалай чек сөнді ма, жанба, сөнген жоқ па, соны бір тексеріп жіберейік. Қазір мен бұл жерге барайын. Қыздырамыз. Чек, көлік қызды. ТПМС бізден датчик, бір датчик жасамайды. На подушкамен C-Side Airbag Off Side деген пассажирский airbag сөніп тұр деген сөз. Осы мына чек жанып тұрған, бізде мына шрифттен чек airbag жанып тұр. Осыны қарату керек. Содан кейін мына екі шам сөніп қалады. ТПМС енді датчик болмағасын жанып тұр. Қазір бізде чек жанып тұреді, VSA жанып тұреді. Олардың барлығы сөнді. Бұл көлікке біз Euro 2 тюнинг жасаған болатынбыз. Euro 2 тюнинг деген мен қазір сіздерге астына түсіп көрсетемін. Не сөнгенін прошивка арқылы қандай датчиктер сөндірілді. Аналарды суырайын, сөндірейін. Плюсымды алып тастайын. Міне минусымды алып тастайын. Жаңа прошивка жасаған кезде 12 вольт берген болатын, аккумуляторы жатып қалмасын. Бәрін алып тастайын. Аным есігін жаба ғой. Кішкене артқа берейін сәлпәл. Тіпті артқа берейін. Вот. Қазір ямаға барайық. Мінекей, мына катализаторды қағып алып тастайды. Барған жер, сосын мына жерде катализатор бар. Осы мына жерде катализатор бар. Соларды алып тастағансын, мына лямбда зондтар чек жанып тұр, әрі жасамайды деп. Соның кесірінен перебой, расход көп болып кетеді, перебой болып бастайды, чек жанып сөніп жыпытырлап, Хондалардың ауруы, клапан күйіп бастайды соның кесірінен. Осы прошивкадан кейін бұйырса мына катализаторды сөндіреміз. Ошибкасын қарамайтындай қалып, сосын мына жерде датчиктер бар. Мінекей, бір датчик, катализатор. Үш катализатор бар, мынау на шетте, мына екі катализатор. Сосын мына лямбда зонд, екі лямбда зондты сөндіріп беретін боламыз. Сөндіріп бердік әрине. Сосын клапан күйеуі азаяды газда.
себебі бұларда втек қой. Втек деген распредвалда екі кулачоктан болады. Біреуі холостойда қатты жай жүру үшін, біреуі қатты жүру үшін. Екі кулачок енді втектің арқасында әдемі ауысады. 3500-ден кейін әдемі ауысып, соған қарағанда уже газдан қатты ана пропуск воспламенение кішкене азаяды, машина дұрыс жүреді. Соның кесірінен клапанның күйеуі, клапанның регулировкасы бір шама азаяды. Бұл бүкіл сөнбейді, енді айдағанға байланысты, бірақ бір шама азаятын болады. Соның кесірінен, прошивканың кесірінен клапан күйеуі азаяды 50%. Осылай міне прошивка жасаған болатынбыз. Қазір жүк көрейік, есіне сұрақ көрейік, бұл кісіден сұхбат алып көрейік, қандай хабарын айтатынын бірге білетін боламыз. Міне қазір прошивка жасап болғаннан кейін айдап көреміз. Аға, қазір светофордан кейін артқа берсеңіз болады, или Баянның жолына шықсаңыз болады, өзіңіз қараң. Кән беріп қойыңызшы қазір. Қалай, ойлануын қойды ма? Жеп жеңіл ма? Басып баратсаң? Баянға шығып келейік. Мына сізде втек екі кулачоктан болады ғой, бір распредвалда. Біреуі малый ходта, екіншісі үлкен ходта. Сол енді плавно ауысады да, жаңағындай обгонға шыққан кезде кейде ойланып тұратын шығар, 1 секундтай бір. Бұл енді қысқарады да. Қалай жүрісі жақсы болды ғой. Чектім жанған жоқ, бәрі нормально. Абайлам. Қазір светофорға шығып көрейік. Рестайл ғой да, мынау? Или қалай, уже басқа модель ма Одиссейдің? 2012-ден кейін да? Рестайл дейді. Рестайл. Анаң кузовтың рестайл дейсің ғой. Қазір көрейік. 6 ступка ғой да? 5 па мыналар? 5. Қазір көрейік. Жолға шығып көреміз қазір. Қалай, өзгеріс бар ма, жоқ па, бір тексеріс жіберейік. Енді бұл проверка да, себебі жаңағындай катализатор дұрыс сөнді ма, чек-мегат етіп кетпей ма, барлығын бір тексеріп прошивкадан кейін бір білген дұрыс болады. Бізде қазір оборот 40 мильде, 40 милің бізде 70 километр. Машинамда Камри жайға жатыр. Ойланбай алды ғой, әлемі. Қалай аға, өзгеріс бар ма? Жеңіл алып тұр ма? Жүрсі, обгоны да? 3-5 қой айырмашылық жоқ қойдық көдеш. Ба, 80 миль бізде 140 километр. Завод ұстап тұр. Осылай міне Honda Odyssey'miz 2012 3.5Z моторды прошивка жасаған болатынбыз. Баршаңызға рахмет, сәттілік. Чек ешқандай ештеңе жанған жоқ, барлығы жақсы. Автомат теуіп тұрған жоқ, мотор дұрыс айналып тұр. Бәрі жақсы. Кімге осындай прошивка керек болып жатса, хабарласыңдар. Міндетті түрде қарап, айтып, жасап беретін боламын. Баршаңызға сәттілік.